маған бір көмектесетін жан болса ғой, ё-моё, мына сумкам өте ауыр болып тұр. Менің жұмысыма дейін қалай барам енді? Ауыр сумканы бекер алдым, ё-моё, заттардың бәрін бекер көп салып алдым ше. Солай де досым. Ема анан кара досым. Аякта бір әдемі қыз тұрып прикинь, қара ана сумкасын да көтере алмай тұрған сияқты ғой. Кетіп барып соған көмектесіп көреміз бе? Ема, анау шынымен де әдемі қыз ғой я. Ё-моё, кетіп барып көмектесіп көрейікші, что-то менің көмегім керек сияқты оған. Ой, досым, қумашы, сенің ғана көмегің керек емес шығар оған. Қазір екеуміз бірге көмектесеміз. Қазір ана жаққа барып жабайыланып жоғынан не. Болды, кеттік. Жүрші, мен барғым келіп отырған ағаншы. Қалайсыз, девушка, сізге көмек керек емес пе? Былай қарасам, ана жақтан қарап тұрсам, сізге көмек керек сияқты болып тұр ғой. Мына сумканы сізге көтеріп жүру керек пе, или басқа нәрсе ма? Ойна қуғады екен ғой, ё-моё. Сәлем жігіттер, я, осы көмек керек болып тұр еді маған. Мына ауыр сумкам, заттардың бәрін, киімдерім көп салып қойған ғой ше. Енді осыны жұмысқа апару керек болып отыр, маған көмектесесіңдер жақсы болар еді негізінде ше. Болды ғой, девушка, сізге көмектескеніңіз мөлдіреген көзім ойбай не болып кетті. Сұрақ қалай еді? Ё-моё, ұмытып қалдым ғой. Айтқан сөзіңіз мөлдірген көзіңіз ғой, короче, кеттік, сізге көмектесіп жіберейін да мен онда, я? Девушка, лучше мен бірге жүрсеңізші, мен сізді жұмысыңызға апара аламын, анан досым көтере алмайды сияқты, ол сумканы өте ауыр сияқты ғой. Жүріңіз лучше менімен бірге жүріңіз, мен сізді апарып тастаймын сумкаңызбен бірге. Көмектесіп жіберемін сізге. Мә, ана балаға қарағанда мына бала әдемі сияқтысыз ше. Ладно, онда сіз мені апарып тастайсыз ба? Сіз апарып тастасаңыз сәл жақсырақ болар еді. Жұмысым мына тұрғанда жақынсыз, маған көмектесіп жіберсеңіз болды әрине. Жүріңіз онда апарып тастасаңыз жақсы болар еді мені. Болды ғой, дым қиындығы жоқ, жүріңіз жұмысыңызды. Тем более мына тұрған жер екен, болды ғой, сізді апарып тастаймын ғой мен. Жүріңіз, кеттік, апарып тастаймын мен сізді. Ой, рахмет сізге, жүріңіз онда апарып тастасаңыз жақсы болар еді, кеттік. Ой, мен қызым да кетіп қалды ғой, ё-моё, маған кішкене ұнап тұр еді мына қыз. Мақұл, енді досым болғаннан кейін енді екеуі жүре берсінші, мақұл. Міне келіп қойдық уже, келетін жағымызға да. Рахмет сізге мені апарып тастағаныңызға, мен сумкемді көтергеніңізге. Ана сумканы мен өзім жалғыз көтере алмайтын, мен үйден өзім көп киімдер алып шыққанмын ғой енді. Кешіріңіз, енді ауыр болатын болса, сізді әуреге салғаныма әрине. Жоқ, дым қиындығы жоқ, рахмет енді. Дым оқасы, рахмет етпей қойсаңыз да болады, негізі өте жеңіл сумка екен. Мен сізге главное көмектескенім үшін қуанып тұрмын әрине. Бірақ сізден бір өтінішім бар еді сізге. Мына сумканы ішіне қоя салсаңыз болады, жұмысқа ішіне кіріп оң жаққа қарай қоя салсаңыз болады. Кешіріңіз, қандай өтініш дейсіз, түсінбей қалдым. Болды, ешқандай өтініш жайшын бірдеңе сұрайын деген ғой, болды, керек емес. Сумканы қаға қойдыңыз, сумканы ішке ма? Болды, осы жерге қарай мына қоя саламын. Ой, рахмет сізге, өте көп рахмет. Мен сіз болмасаңыз мен не істер едім? Мынаның барлығын мен өкінішке орай әрине көтере алмайтын едім. Сізге өте көп рахмет. Бірақ кешіріңіз, мен сізге бірдеңе айтқым келіп тұр еді. Бірақ айтуға сәл ұялып тұрғаным бар еді. Айта берсем бола ма екен, бірақ білмеймін, бірдеңе сұрағым келіп тұр сізден.